дәл қазір өңірдегі тілшіміз Әлмира каленова студиямен тікелей байланыста сондай ақ варшавадағы жағдайды әріптесім аида біл сәлден соң Талды алдымен Әлмира сөз кезең берейін Тезкеде саяси науқан қалай өтіп жатыр Әлмира? қайырлы күн иә альбина бүгін өңір халқы белсенді дауыс беру құқығына ие үш нан астам адам тіркелген сайлау учаскелерінде жәрмеңкелер ұйымдастырылған онда тұрғындар арзан бағамен әлеуметтік маңыз бар тауарларды сатып ала алады сайлаудың ашық әрі әділ өтуі үшін жеті ұйым атынан тіркелген байқаушылар жұмыс істеп жатыр дәл қазір менің жанымда қоғам белсендісі байқаушы ануар тоқпанов тұр әнуар байқаушы ретінде бүгін неше учаскеге бар білгердіңіз петропавл қаласында 86 алты учаске бар сайлау учаскесі соның барлығында біздің байқаушыларымыз отыр мен мобильді капитан ретінде 11 бір деп болдым бүгін халықтың қарасы көп жақсы көңіл күймен сайлауға келіп жатыр деп айтуға болады әнуар сайлау талабын бұзудың өрескел деректері тіркелді ма қазіргі таңда ондай ә, заң бұзушылықтар мына мына қатты өрескел деген заң бұзушылықтар тіркелген жоқ ә, біздің байқаушыларымыздың жіті назарында ондай бақылап отырмыз рахмет ұлттық арна тілшілері әлемнің әр түкпірінен ақпарат таратуда дәл қазір мен сөз кезегін варшавадағы әріптесім аидаға беремін